Облыс әкімі Нұрлан Ноғаев жұмыс сапарымен Бейнеу ауданына барды. Бірнеше күндік сапарын аймақ басшысы Ертөле ауылынан бастады. Теміржол бойында орналасқан ауыл халқы әкімге өздерін толғандырған сұрақтарын қойып, ұсыныс тілектерін жеткізді. Төлеп мыңға тарта халқы бар шағын ауыл. Ауыл халқының дені өндірістік бюджеттік мекемелерде еңбек етеді. Төлепке келген облыс әкіміне тұрғындар толғандырған сұрақтарын қойып, ұсыныс тілектерін жеткізді. Ауылдың инфрақұрылымы толықтай жасақталған. Су да, көгілдір отын да үздіксіз үйді үйге жетіп тұр. Тек тұрғындар ауыл ішіне 20 жыл бұрын тартылған газ желісін жаңалауды сұрады. Өйткені күн суытса, көгілдір отын қысымы төмендеп кетеді екен. Жалпы линиясын салып берген ауылға кіретін. Қалған көшелерді әр өзіміз тұрба шығарып, сол жылы тартып алғанбыз сол газды. Сол линиям сол күйінде тұр. Қазір бізде мына күн салқын болғанда, аяз қысқан кезде газдың давлениесі түседі, өзіңіз де білесіз, энергетик. Сол кезде ана жақтан агрестен нені задвижкіні ашып көтеруге қорқады, себебі бұл жерде ешқандай не сақтама, әркім өзінің кезінде былай айтқанда жасаған әркім сварк келіп жасаған десе сертификаты ешқандай жатпайды, ешнесіне сәйкес келмейді. Сол себептен қазіргі заманауи дұрыс газ линиясын құрып берсе. Қазіргі таңда біздер 22 жылы желтоқсан айында мына осы орта қысымды газ құбырын ауыстыруға жобалық сметалық құжаттарын бәрі толық дайындадық, экспертизадан өтті. Биыл бұйырса соны ауыстырамыз. Теміржол бойында орналасқан ауыл тұрғындары көтерген тағы бір мәселе өткел салу. Ауылдың бір шетінен екінші жағына қатынау үшін төлептіктер теміржолды кесіп өтеді. Бұл қауіпті, әсіресе оқушылар үшін. Сондықтан төлептіктер өткел салуды сұрады. Теміржол балалардың қауіпсіздігі болған үшін өткенде Бейнеу ауданының әкімі келіп жиналыс жасаған уақыттарда осы мәселені тағы қойдық. Мына жерде енді біздер өзіміз балаларымызды таңертең мектепке апарғанда теміржолдың астынан өтеміз. Мысалы балалардың қауіпсіздігі кейде үлкен адамдардың қауіпсіздігі. Бұл сұрақ бойынша біз НЖС-ке хат жолдадық. НЖС биыл да келесі жылдарда үлкен ауқымды осындай реконструкциялық жұмыстар теміржолдың бойында бізде жоспарланған, бізде жоспарланбаған, бізде қаржы жоқ деп. Егер әкімдік өз тарапынан жобалық сметалық құжаттама жасақтап қаржыландыратын болса, біздің қарсылығымыз жоқ, тек осы ойыны заңға сәйкес береміз деп. Мысалы, сіздер айтқан балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін жер асты өткелін салу меніңше бірінші басымдықтардың бірі. Өткелдің жобалық сметалық құжаттамасына тапсырыс беріңдер, ұсыныс беріңдер. Біз қаражат бөлеміз бірінші басымдық ретінде. Бұдан бөлек тұрғындар ауылдың тазалығы, балалар ойын алаңдарын салу жөнінде де өтініштерін жеткізді. Төлеп тұрғындарын тыңдаған аймақ басшысы көтерілген мәселелер мен айтылған ұсыныстардың маңыздылығына қарай шешімін табатынын жеткізді. Бейнеу ауданындағы басымдықтарын анықтаймыз. Сәйкесінше ертең бүкіл аудандарды, қалаларды өткеннен кейін олардағы басымдықтарды анықтаймыз. Сосын қолымыздағы бар мүмкіншілікке байланысты іс-шараларды жүзеге асыру бағытында жұмыстанамыз. Аймақ басшысы Нұрлан Ноғаев Бейнеу ауданындағы сапар барысында Боранқыл, Есет, Сарға ауылдарының тұрғындарымен де кездеседі. Ақсындар Табылды, Саламат Қайыпов, Дидар.